Астана қаласында ел өңірлердің дәстүрлі ауыл шаруашылығы жәрмеңкелері жалғасуда. Елорда тұрғындарына жергілікті жерде дайындалған сапалы өнімдерді солтүстік қазақстандық кәсіпкерлерде ұсынып оралды. Барлығы сенбілік жәрмеңке барысында жерлестеріміз саудаға шығарған 760 мың тоннада түрлі тағам мен азық-түліктің барлығы базардағы бағалармен салыстырғанда 15-20% төмен өткізілді. Қызу жүрген жәрмеңке барысына арна тілшілері байқап, елордалық тұтынушылардың талғамын біліп қайтты. Елордамыз Астана қаласында солтүстік Қазақстан облысы ауыл шаруашылығы өнімдерінің дәстүрлі жәрмеңкесі өтуде. Басқаланың орталық алаңында теріскейлік тауар өндірушілерге 56 шатыр тігіліпті. Таза сапалы өнімдерді аңсаған жергілікті халық мұнда ертесімен ағылуда. Айгүл Арқабаева күннің суығына қарамай бүгін жәрмеңкеге арнайы келген. Өйткені мұнда сапалы өнімдерді қолжетімді бағаға алуға болады дейді ол. Әсіресе ет пен көкөніс өнімдерінің құны базардағы қарағанда біршама арзан көрінеді. Жылқының етін алдым, және сиырдың етін алдым. Картоптың қабы 1500-нан болды. Сосын ұн өнімдерін тағы да алатынымыз бар. Солтүстік Қазақстан облысында жақсы. Жаңағы қызмет көрсету сапасы. Өңіріміздің құнарлы топырағында шығарылған өнімдерге қасқатар тігілген сауда нүктелері лық тола. Онда негізінен ет, ұн, сүт, кондитерлік өнімдер мен бақша дақылдары сынды халық көп тұтынатын азықтар орын тепкен. Сөрелерге жайылған бұл тауар түрлерінің барлығы теріскейлік ауыл шаруашылығы шикізатын өндірушілердің төл өнімдері. Өлкеміз бұл жолы азық-түліктің 100-ден астам аталымын ұсынды. Мұнда өңіріміздің 62 кәсіпорны өз өнімін әкелген 250 миллион теңгеден астам қаржының өнімі ұсынылып отыр. Астаналықтар бізде шығарылған өнімдерді ылғи тосып отырады, өйткені сапасы жақсы екендігін біледі. Арқа төрінде қанат жайған ауыл шаруашылығы жәрмеңкесін Астана қаласы әкімдігінің өкілдері мен қалалық мәслихат депутаттары да байқады. Олар өңіріміздің еңбекқор шаруалары әкелген өнімнің сапасын қарап, бағаларын көрді. Теріскейліктермен мұнда Қызылорда облысының тауар өндірушілері де болды. Солтүстік Қазақстан 60 тонна тек қана ет, еттен басқа ұн, бал, басқа-басқа макарон бар. Енді көріп отырсыздар ғой, халық өте сол мәз болып жаңа өшіретті әрбір палатканың алдында. Бұл енді бір жағынан Астана мен облыстардың арасын жақындату. Бас қаламызға жеткізілген ет өнімдерінің бір келісінің құны 1000 теңгеден аспады. Сұраныс та жоғары болды. Астаналықтар мал өнімдерін пышақ үстінен әкетіп жатты. Сатушыларымыз тіпті қызмет көрсетуге үлгермей жатыр. Екі жылқы, 10 қара мал, сосын картошка, капуста, марков әкелдік, жақсы өткіздік, халық жақсы сатып алды. Өңіріміздің құнарлы топырағында өскен көкөністерді де елордалық тұтынушылар қап-қаптап тасып жатты. Жеремген шаруалардың бақша дақылдары лезде тарап кетті. Сөрелерде жұмыртқа өнімдерін де көптеп кездестіруге болады. Жалпы солтүстік қазақстандықтар 56 мың дана құс өнімін апарса, соның тек 18 мыңы ғана Қызылжар ауданында орналасқан АТСК жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне тиесілі екен. Астаналықтар аталмыш кәсіпорында шығарылатын бұл өнім түрлерімен жақсы таныс. Серіктестік елордалықтарға минералдармен байытылған жұмыртқа әкелген. Осы жылы жаңартылған өнімдер шығарып жатыр. Ең алғашқы Қазақстанда бірінші рет осы жұмыртқаның ішінде каротин деген минерал заттар болады. Каротин минерал заттар ол негізінде адамдардың денсаулығына өте пайдалы. Жұмыртқаларында, этикеткаларында QR-код енгізіледі. Сол QR-код арқылы олар интернеттен енгізіп, интернеттен қандай минерал заттар бар екен көре алады. Бас қалада болып жатқан жәрмеңкеге Айыртау ауданының шаруалары да үлес қосуда. Айыртау ауданы 17 бас қарамал әкелдік, 3 бас жылқы, 30 шақты қой әкелдік, 10 тонна картоп, сосын ана пияз, нелер мен барлығы көлемі 5 миллионға жуықтай болады. Солтүстік қазақстандықтар жеткізген өнімдер мұндағы бағаларға қарағанда 20% кем саудаланды. Жәрмеңкеге бас сұққандар өнім құнының төмендігі мен сапасын ерекше айтуда. Шұрайлы өлкемізде шығарылған өнім табиғи таза, ағзаға пайдалы дәруменге толы. Бұған басты сыншы тұтынушылар шүбә келтірмейді. Ярмаркаға келіп мен май алдым. Өйткені бұл әске май біздің өзіміздің семьямызға өте ұнайды. Сол май, ірімшік алдық. Ет өнімдерін, сүт өнімдерін, ұн өнімдерін алғанбыз. Баға жағынан қарасақ өте тиімді болып табылады. Картошка 50-ден, жұмыртқа 150-ден тағы не алдық? Ұн алдық 70-ден. Ет алдым, мен бір сан алдым. Баға 950-ден сәпсем арзан. Біздің жақта, өзіміз жақтан баға жоқ. Енді сергеккенің майына баратырмын.
Әсем шахармыз Астана қаласының қақ ортасында орналасқан алаңда сауда шатырлармен қатар үлкен сахнада тігілді. Оның төрінен әншірқат бибилеген теріскейлік өнерпаздар жылған жұртшылықты өз өнермен қуантты. Талай дарынды дүниеге әкелген қасиетті солтүстік Қазақстан жері астаналықтарға жестаңдай әнші мұң бұралған бишілерге кенде емес екендігін дәлелдеді. Өңіріміздің қолөнер шеберлері де өз туындыларын ұсынды. Қылқалам шеберлерінің еңбектері мен көздің жауын алатын әшекей бұйымдары көпшілікті бейжай қалдырмады. Он саусағынан өнер тамған қолөнер шеберлерінің ұлттық нақышта жасаған ағаш бұйымдары үлкен сұранысқа ие болды. Қайыңнан ғана жұмыс істейміз, әртүрлі жұмыстар жасаймыз, осындай астаулар, сосын қымыз наборлар жасаймыз, күбі, көркем пано дейміз, сосын әртүрлі бұйымдар жасаймыз. Ағаштан, тек қана тұтас ағаштан жасаймыз. Ерке есіл төрінде қанат жайған әсем елордамыз Астана қаласындағы кезекті жәрменке осындай сән салтанатымен өтті. Барлық еліміздің даму нышанын айналған бас қаламыз бүгіндерде келген меймандарын таңғалдырудан танбақ емес. Мағжан Ахмайдина, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.